саламатсыздар ма? Мен бүгін Аббас футбол бағдарламасын президенттік деп тұрмын жасаушылардың яғни мына жерде тапсырмалар беріліп тұр. Тест нұсқасында мысалы үшін де мына жерде дұрыс жауап берілген, мына жерде дұрыс жауап келесіде дұрыс жауап берілген еді. Оқушылар дұрыс жауабын тапқан кезде мына баскетбол сақинасына мына доп келіп түседі да, мына жарайсың, керемет, мықтысың деген сөздер шығады. Енді бұны оқушыларға көрсеткен кезде осылай көрініс беріп тұрады. Мына жерде тапсырмаларыңыз тұрады, мына жерде дұрыс жауапты қоясыздар, мына жерде бұрыс жауапты, мына кейін бұрыс жауапты қоясыз. Содан кейін мына жерде баскетболдың сақинасы орналастырып, осыған дұрыс жауапты белгілейтін болса оқушының кейін асыл жанаттан баскетболдың бұрынғы сақинасына келіп түседі. Одан кейін дұрыс жауапты белгілеген кезде ол онда өзгеріс болмайды, бұл жерде қызыл жанып тұрып мына жерде де солай болады. Енді екінші тапсырманы орындайтын болсақ, мінекей екінші тапсырмада да дұрыс сақинаға доп келіп түспейді. Дұрыс жауап тапқан кезде ғана доп сақинаға түседі. Кереметсің деп мадақтап жүргізуге болады. Одан кейін бонусты белгілеген жағдайда мына дұрыс жауап қызыл болып көрінеді. Одан кейін тапсырма, үшінші тапсырмада да дұрыс жауап, дұрыс жауап, дұрыс жауап берілген кезде ғана доп баскетбол сақинасына келіп түседі. Мықтысың деп мадақтап тұруға болады. Бағалауды қағаз түрінде шығармай презентация түрінде де көрсетуге болады оқушыларға. Осылай сіздер де жасап алуларыңызға болады.